Тәтті шоколад тренингі. Осы тренингте әдемі сұрақтар қойылған. Бір сұрақты алып, өзіңіз әдемі тілегіңізді айтсаңыз. Сұрақты оқимыз. Сұрақты толық оқысаңыз. Балабақша көңіліңіз тола ма? Толады. Ұнайды ма сізге балабақша? Балаңыз қуана келе ме балабақшаға? Жақсы, рахмет. Құрметті Дананың анасы, бүгін бізде тәтті шоколад тренингі. Мына жерде ситуациялық сұрақтар қойылған. Бір қағазды алып, таңдап сұрақтарымызға жауап берсеңіз. Балаңыз балабақшаға жылап келсе не істейсіз? Жауабыңыз? Жұбатып ішке кіргіземін. Жақсы, рахмет. Бір сәтпен ала қойыңыз. Рахмет. Күніңіз сәтті. Сәлеметсіздер ме, ата-аналар? Бүгін біз сіздерге тәтті шоколад тренингін ұйымдастырып жатырмыз. Бұл шоколадта сіздерге сұрақтар қойылған. Осы ситуациялық сұрақтардың біреусін таңдап, бізге жауап берсеңіздер. Балаңызда қазіргі кезде не байқадыңыз? Пилоттық жоба бойынша. Өз жауабыңызды.